құрметті тыңдаушылар, сіздердің назарларыңызға беттің ішкі геометриясы тақырыбы бойынша 15-ші дәріс ұсынылады. Дәрістің жоспары беттің иілуі. Тірек сөздер беттің иілуі, иілетін беттер. Беттердің иілімділігі туралы түсінік енгізелік. Жұп-жұбымен изометриялы бір параметрлі беттердің фи жиынтығын қарастырайық. Егер осы жиынтықтың фи1 және фи2 беттері т1 және т2 параметрлеріне сәйкес болса, онда оларды бір-біріне иілу арқылы алынған немесе бір-біріне беттестірімді деп атайды. Анықтама. Бет иілімді деп аталады, егер ол екінші бетке беттестірімді болса. Қасиеттер. Беттің бойындағы кез келген сыптырма сызықтың доғасының ұзындығы сақталады. Беттің бойындағы сызықтардың арасындағы бұрыш және беттің ауданы сақталады. Беттің толық қисықтығы сақталады. Беттің бойындағы кездігі сыптырма сызықтың геодезиялық қисықтығы сақталады. Сыптырма сызықты геодезиялық деп атайды, егер оның әр нүктесінде геодезиялық қисықтығы нөлге тең болса. Каты тең нөлге болады, сонда тек сонда, каню параллель N болғанда. Бірақ каню гамма сызығының қисықтық векторы, сондықтан М нүктесінде ол гамма сызығының осы нүктедегі қабыспа жазықтығына параллель, ал N беттің осы нүктедегі нормалінің бірлік векторы. Сондықтан геодезиялық сызық үшін оның әрбір нүктесіндегі қабыспа жазықтығы нормаль арқылы өтеді. Мысалы, сфераның үлкен шеңберлері геодезиялық сызықтар болады. Теорема. F сыптырма бет болсын. Оның әр M0 нүктесі арқылы беттегі әр бағыты бойынша M0 нүктесінің ең жақын маңайында жалғыз геодезиялық сызық өтеді. Мысал. X тең U косинусы V, Y тең синусы V, Z тең V. Тік геликоид үшін геодезиялық сызықтардың теңдеуін жазу керек. Бұл бет үшін бірінші квадраттық тұлғасының E коэффициенті 1-ге тең, F коэффициенті 0-ге, G коэффициенті U квадрат плюс 1. Және осы коэффициенттердің U және V параметрлер бойынша туындылары табылады. Осы мәндерді 5-ші теңдеуге қойып, геодезиялық сызықтың дифференциалдық теңдеуін аламыз. Ол бір жұлдызша түрінде. Ол параметрін тәуелсіз айнымалы деп қабылдасақ, D квадрат U 0-ге тең болады. Олай болса, U көбейтілген U квадрат плюс V, DV-нің DU квадратына, плюс 2U DU DV, плюс U квадрат плюс 1, D квадрат U, DU квадрат тең 0-ге. Екі жұлдызша теңдеуі. Бұл екінші ретті дифференциалдық теңдеу. Бұл екінші ретті дифференциалдық теңдеу. Алмастыру жасаймыз. DV-ның квадраты тең 1 плюс T. DV-ның DU-ы 1 плюс 1 бөлінген түбірасында t, dv, du квадрат, соның квадраты тең болады 1, кубы тең болады 1 бөлінген t түбірасында t. D квадрат, u, dv квадрат тең болады 1 бөлінген 2t түбірасында t, dt. Сонда екі жұлдызша теңдеу келесі түрге келеді. dt, du минус 4U, 4U квадрат плюс 1 тең болады 2U, 3 жұлдызша.
олай болса, в тең болады, плюс-минус интеграл т1-ден т2-ге дейін, у1-ден у2-ге дейін, бір бөлінген т1-асында c1-ші у квадрат плюс 1 плюс у квадрат плюс 1 ду плюс c1. 4 жылдызша теңдеуі, сонымен берілген геликоидтағы геодезиялық сызықтар 4 жылдызша теңдеуінен v тең болады vu, v2 тең болады минус vu түрінде табылады. Өзін-өзі тексеруге арналған сұрақтар. Беттің иірімділігі туралы түсінік беріңдер, мысалдар келтіріңдер. Беттің бойындағы нүктелерді сипаттау керек. Екінші, үшінші тапсырмада. Тордың бойындағы эллипсті, гиперболық және параболық нүктелерді анықтау керек. Сонан кейін 5-ші тапсырмада келесі беттің асимптотикалық сызықтарын табу керек деген тапсырмалар. Осы тақырып бойынша келесі әдебиет ұсынылады. Ефимовтың высшая геометриясы, Атанасьянның сбор задач по геометриясы, Кожашеваның дифференциалдық геометрия есептері мен жаттығулары, Кожашеваның методические рекомендации выполнение практических заданий по дисциплине дифференциальной геометрии и топологии на трех языках. Кожашеваның дифференциальная геометрия есептері мен жаттығулары. Оқулығының электронды варианты. Қосымша тағы да Дубровин Новиков-Фоменконың современная геометриясы. Новиков-Фоменконың элементы дифференциальной геометрии и топологии атты оқулығы. Осы оқулықтарының барлығы университеттің кітапханасында бар.